Көңілділер мен тапқырлардың фестивалі кеше облыстың ең әзіл қой жастары мамырдың 25-і өтетін облыс әкімінің кубогы үшін сайысқа жолдаманы сарапқа салды. Іріктеу кезеңінің барысын Саят Ермек баяндайды. Көңілді әрі тапқыр жастардан құралған 16 команда, алдауы Петропавлдан, қалғандары өңір аудандарынан келген. Әзілдері ең өтімді екі құрама мамырдың 25-інде өтетін Солтүстік Қазақстан облысы әкімінің кубогіне жолдама алады. Я весь год вел себя хорошо, делал все то, о чем просили меня родители. Походу, у вас неверная информация о мне. Әзілдердің тақырыптары әр алуан, студенттік өмірдің қызықтары, өңірдегі жалпы ахуал мен мектептегі күлкілі сәттер. Бір атап өтерлігі фестивальға Мамлют ауданынан келіп отырған кілең бастауыш сынып оқушыларынан құралған карусель командасы қатысуда. Самый главный атрибут – это волшебная палочка. Соня, да не какая-то не волшебная палочка, это обычная бита. Хочешь, я сейчас к тебе подойду и как на голове стукну, ты в овощ превратишься. Жеткіншектер биді де, әзілді де қатырды, сәйкесінше зал толы көрерменнің ыстық ықыласына бөленді. Біздің әйелі логикасы, махаббат тақырыбындағы әзілдеріміз күлкілі болды деп ойлаймын. Негізі өнеріміз көрермендердің көңілінен шықты. Апта бойы дайындалғанымыз зая кетпеген сияқты. Ал жасыл киім киген мына жігіттер жайдарманның жұлдыздары. Солтүстік Қазақстан кәсіптік педагогикалық колледж студенттері сахнада осымен 4-ші жыл өнер көрсетуде. Тек олар үшін бүгін тағы бір дебют, себебі құрама алғашқы рет орыс тілінде сайысып отыр. 2015 жылы Қазақ лигасының чемпионы болдық. Енді өзімізді қалай айтайық, жаңа бағытта дегенде жаңа өзіміздің көзқарасымызды орыс лигасына ауыстырып көрейік дегенімізді ойдамыз. Іріктеуден сәтті өтіп, облыс әкімінің кубогы үшін өтетін байқауға жолдаманы Мамлют ауданынан келген карусель балғындар мен айыртаулық сабыс командасы жеңіп алды. Халықаралық фестивальда олар Солтүстік Қазақстан облысының намысын қорғайтын болады. Саят Ермек, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.